Жексенбиде қазақ жұрты Бердібек Сапарбаевпен қоштасты. Таумай еткен еңбегінің арқасында тарғанға айналған қоғам қайраткерін ақтық сапарға шығарып салу үшін үкімет басшысынан бастап таныс біліс болған замандастары барды. Алатаудың баурайы Алматы қаласында өткен қаралы митингі президенттің көңіл айту хатынан басталды. Көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Бердібек Мәшбекұлы Сапарбаевтың дүниеден озуына байланысты қайғыра көңіл айтамын. Бердібек Мәшбекұлы ұзақ жылғы еселі еңбек жолында лауазымды қызметтерді абыроймен атқарып, еліміздің саяси, экономикалық, әлеуметтік, мәдени өркендеуіне және өңірлерді дамытуға мол үлес қосқан еді. Мемлекетіміздің сындарлы саясатын зор біліктілікпен жүргізе білді. Қазақстанның беделі мен мәртебесінің арта түсуіне қажыр қайратын жұмсады. Азаматтық қадір қасиетімен ел ішінде құрметке бөленді. Соңына өшпес із қалдырған Бердібек Мәшбекұлының есімі мен жарқын бейнесі халқымыздың жүрегінде мәңгі сақталады. Марқұмның иманы саламат, жаны жаннатта болсын. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Бердібек Сапарбаев 5 облысты басқарды. Екі рет үкімет басшысының орынбасары болып, ең ауыр әлеуметтік салаға жетекшілік етті. Бейнеті көп еңбек министрі болды. Кеден саласында жүргенде де іргесін бекемдеп, керегесін кеңейтті. Миллиардтар ағылып жатқан кеденде қатаң бақылау орнатып, тесігін бүтіндеп, жыртығын жамады. Бердібек Сапарбаев басқарған облыстарға барсаңыз, игі істерін айтып, мақтап отырады. Бердібек Мәшбекұлына қарап, ойда, бойда түзедік. Өзім 25 жылдан аса жақын таныс болдым. Мемлекеттік талай істерде биік тиістеріне қатар жүрдік. Тәрбиесін, тәлімін, тәжірибесін де алдық. Тәуелсіздікті нығайту жолында қатардағы экономистен Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасарына дейінгі лауазымды қызметтерге абыроймен атқарды. Елімізден 5 бірдей өңірін басқарып, халықтың шынайы ықыласы мен ризашылығына жебеленді. Бердібек Мәшбекұлы елін, жерін риясыз сүйді. Алматы қаласындағы Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрына жиылған жұрттың санында шек жоқ. Еліміздің әр аймағынан басшылары бастап, үлгі тұтқан, шәкірт болған, әріптес болып еңбек еткен азаматтардың басым көпшілігі келді. Көзі тірі кезінде халықтың ықыласына бөленгенін келген жұрттың қарасынан аңғарасыз. Үкіметтің жалпыға емес жалпыға ең қажет, ең жақын әлеуметтік саласының жетекшісі болған бекен қазақтың нағыз марқасқа жігіті тұрлаулы тұлғасы еді ғой. Ол атқарған өтпелі кезеңдегі келелістер тындырған кемел ер еді. Туған халқының рухани жаңғыруына да риясыз еңбек еткен қайраткер бола білді. Қай қызметте жүрсе де қоғамдық күштер мен билік институттарының арасында ұйытқы бола білді. Мен Бердібек Мәшбекұлы мен қасиетті де киелі сыр топырағынан жаралғасын әрі жердес, замандас, әріптес, бауыр, сырбас екенімді айтқым келеді. Оңтүстік Кореяға барар алдында Алматыға келіп, біз көп әңгімелесіп едік. Ол кісі 70 жасында тойлаған жоқ. Сонда айтып еді, осы биыл Алматы болса күзде егін жиналып, халықтың көңіл көтеріп болған кезде елге барып, бұрын Арасанда кеткен, енді өмір бойы сол сыртта жүргеннен кейін, қорғаныста жүргеннен кейін бауырларымен де араласамадық, ағайынмен де араласамадық, құрдаспен де араласамадық, доспен де араласамадық. Енді соның бәрін түгендеп бір той жасайын, елге барып сәлем берейін деген сондай бір арманы бар еді. Онымен қоса осы алған білімім бар, көргенім бар, соның бәрін жастарға берейін, университеттерге бар сабақ берейін, бекзі оқиын дейтін еді. Бердібек Мәшбекұлының атқарған еңбегін айтып, қаралы митингіде еске алғандар өте көп. Өткен оқиғаларды қайталамасақ та, көзі қырақты азаматтардың өзі білер қайраткер туралы. Бірақ 1999 жылы оңтүстік Қазақстан облысының әкімі болып келгенінде шуы көбейіп, Шымкентте су, газ, жарық жоқ болатын. Қараңғылық басып, ел еңсесі түскен кезде қарқынмен жұмыс істеді. Ал Шығыс Қазақстан облысына еңселі мешіт салдыртып, ақын Абай Құнанбаевқа ескерткіш тұрғызуға түрткі болғанда алғыс айтпағандар кем болар сірә. Осының алдында ғана бір келіп, Шымкенттегі үлкен қариялардың бәрін жиып, шай беріп,
керемет бір жақсы отырысып еді, қарасақ бір өмір деген толқын өмірмен қоштасқандай. Әр облыстағы азаматтармен бірге жүріп, солармен тілдесіп, соларға мында ырзашылығын алғандай болған екен деп ойлаймын. Ал енді амал қанша, бұны президентіміз өте бағалап отыр, үкімет бағалап отыр. Әлі де бұл кісінің үлкен еткен еңбегі үлкен жанат деп ойлаймыз. Мына бүгін таңда мына Бердібек Машбекұлының семьясына, әулетіне, інілеріне, ағаларына, бауырларына бәрін айтып көңіл айтамыз. Когда я акимом области стал, поехал к нему, он был вице-премьером. И мы с ним начали обсуждать вот, социальные вопросы области. И я до сих пор помню его слова. Абекимовна Айтугайят. Область одна из последних по обеспечению детскими садами. Что будем делать? И мы с ним эту проблему решали. Он много мне помогал, поддерживал. Қоғам қайраткері биыл жемісті 70-ке толып еді. Бір тойым болар сөзсіз менің деп мерейтойын өскен жері Сыр елінен бастап басқа аймақтарда елдің ағаларын жинап алғыс айтуды жоспарлапты. Демалуды білмейтін Бердібек Сапарбаев Көкшетауға демалыс аймағына барып мәңгілік мекеніне аттанды. Тынбай соққан алып жүрек тоқтады. Өмір деген осы, жаратқаннан үкім келді, қайтпас сапарға аттанып кетті. Тәуелсіздік тарихындағы бірегей тұлға, жарғақ құлағы жастыққа тимей, ғұмырының соңына дейін еңбек еткен Сапарбаев, Бердібек Мәшбекұлының ісі ұмытылмайды, қалық жүрегінде сақтала береді. Қош, қазақтың қаранары.